Жалғастырамыз. Жастар пайымында бүгін қозы көрпеш, баян сұлу, шын ғашықтар күні. Ұлтымыздың ұлттық құндылықтарын ұлықтауға ұмтылған жас толқын тағылымды кеште бас қоспаққа облыстық әдет ғұрып және салт-дәстүр орталығына жиналды. Сезім патшалығына саяхат жасап, махаббат символына айналған қос ғашықтың образ арқылы ең асыл қасиеттің парқын біліп, бағасын түсінуге асықты. Салттан сабақ алды, дәстүрден дәріс тыңдады. Қыз қонақ. Қаны қазақтың қыз баласын қалай қадірлегені оймақтай ойдан ағаң қарылып тұр. Бүгінгі әдеби танымдық кеште сер жігіттер сылқым бой жеткенге өзе көртеп, көке кернеген бар сезімін жеткізді. Көңіл күйін шертіп, жүрек қылын тербеуде салт-дәстүрге жүгінді. Әдет ғұрыпқа тоқтады. Қазіргі замандағы жастардың барлығы мынау ақпан айында болатын әулие Валентин күнін қазіргі уақытқа ғашықтар күні деп өздерін солай жан дүниесіне сіңіріп алған кездерді біз қазіргі жастар, қазіргі өскелең ұрпақтың бойына біз осыны бір тәрбиелі мағынасы бар жағынан қазақтың дәстүрімен өткізіп осыны ұйымдастырып отқан күніміз. Жеті ата, жаушы жіберу, бәйге ойыны, қамшылу, жастар жаңғыртуға ұмтылған салт сана осы. Образда шымылдықтың ар жағындағы ару нағыз қазақ қызына тән тәкаппарлықты бойына сіңірген. Талғампаз, жігітке жету өнер де аз. Бозбалалар бойдағы барын салды. Бес серінің ішінен суырылып Қазбек Убайден шықты. Қыздың жүрек қамалын жаулаған жеңімпаз жігіт осы. Кестелі орамал деп аталған бұл байқауда ол Ақмарал есімді аруды өз бейімділігімен, бойына дарыған өнермен тәнті етті. Қылықтысына арнайы ұлттық нақышта зерделенген бойтұмарды тарту етті. Қазіргі заманда көбінде адамдар интернет желісі арқылы WhatsApp дейді, VK дейді, солар арқылы қыздардың көңілін аулап жатады. Меніңше, одан гөрі бетпе-бет тұрып, өз өнерінді көрсетіп, жүрегін жаулаған әлде қайда әдемі сияқты. Бүгінгі біздің ұйымдастырылып отқан іс-шарамызда сол өзіміздің салт-дәстүрді дәріптеу мақсатында ұйымдастырылған жігіттер өз өнерін көрсетіп, яғни өз өнерлерімен жаулап алу. Сол жігіттердің арасында өзіме ұнаған жігітті мен таңдап алдым бүгін. Халық ауыз әдебиеті әдеміліктің, іңкәрліктің, шынайылықтың қайнар көзі. Ал ондағы кейіпкерлер қай заманда болмасын оқушысын оң жолға салады. Жақсы ниетке бастайды. Сан жылдар сүзгісінен өткен салт-дәстүрімізді санаға құяды. Ал ұлттық құндылықтарды бойына сіңірген, соған уызынан жарыған перзент ұлт алдында адал болып өседі, өнеді. Айгерім Дәулетбекқызы, Талғат Елеубеков, Қанат Ноғайбаев, оңтүстік ақпарат.